Достар, сәлем! Достар, сәлем! Қалайсыңдар? Бүгін біз 24 сағат шкафта отырамыз, иә? Иә, еще біз қызықты видео түсіреміз. Мынау Аянаттың сумкасын ашып көреміз. Ішінде не бар екенін көреміз, иә? Ішінде не бар оның? Білмейсің ба? Ашып көреміз ба? Давай. Так, бірінші. Уау, ободок! Басыңа тақ. Бұл Аянаттың елкада алған ободогы, иә? Әдемілеп тақ. Құлағың артына жібер. Нет, былай. Былай и былай. Кәні, тоқта, қисық болып қалды. Енді қарашы, кәні. Уа, күшті болды, иә? О, слайм бар екен. Кім әперді бұны саған? Әкем. Әкең әперді ма? Мәссаған, күшті екен. Не сол доп? А, Елназардың добы бар ма? Тағы не бар кәні? Слаймды қойып қой. Аха, ішінде не бар екен тағы? Уа! Кімнің добы бұл? Елназардың. На? Елназардың добы ма? Не істеп? Алда кім добы? Аянат. Аянаттың добы ма? Опа! Бұл допты кім әперді саған? Әкем әперді. Әкең әперді, ә? Екеуіне. Аянатқа қызыл доп, Елназарға көк доп әперген, иә? А, дәптерің бар ма? Мынау сен сабаққа ұстайтын дәптерің ба? Ішін көрейік та, не бар екен? А? Ішінде не бар екен? Ашып көрейік та. Сен бұны сабаққа ұстап барып па едің? Апайға барғанда ұстадың ба? Иә. Не бар мына жақта? Печенье бар екен, иә? Кім сақ қойған ол печеньені? Мына жаққа қойып қой печеньені, қойып қой. Енді Аянаттың дәптерін көрейік, иә? Аянат сабаққа барып оқыған, сол кезде пайдаланған дәптер. Дәптердің ішін ашып көрші, не бар екен көрейік. Дәптерді ашып көрсейші, Аянат. Дәптерін аш көрейік, не бар екен. Мына былай көрсетші, бәріне көрсет. Аянаттың не істегенін көрсін. Мә, сен сабақты күшті оқыпсың ғой, иә? Мынау кімдер мыналар? Кім мыналар? Әке. Аха, мама қайда, мама? Мамасы бар екен. Аянат қайда, Аянат? О, Елназар қайда, Елназар? Аха, Айлана қайсы, Айлана? Мә, күшті, бәрін біледі екен ғой. Мынандай сабақ өтіпті Аянат, иә? Аянат. Е, мә, мынау Аянат па? Мына сабақты сен оқыдың ба? Сен жабыстырдың ба мынаның бәрін? Жабыстырдым. Молодец, сен ақылды қызсың ғой. А, Аянат істеді ма бұны? Кім істеп берді? Апай істеді ма? Иә, тағы не бар? Уа, күшті. Мама, мама. А, мынау мама ма? Мынау кім мынау? Әке. А, әке ма мынау? Уа. Мынау не мынау? Үй. Үй ма? Мәссаған. Бәрін біледі екенсің ғой сен. А, ол не ол? Білмейсің ба? Не ол оның аты? Нәне? О, тал. Тал. Иә. Нәне? Ол ағаштар ғой, ағаш өсетін. Мынау үй, мынау типа күн. Күн. Мәссаған! Мынаны кім бояды? Аянат бояды ма? Апа. Апа. Апай? Апа. А, апаң ба? Давай, жасап көрші. Істей аласың ба? Давай. Давай. Уа, молодец, молодец, молодец. Ва, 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 ва. Молодец! Аянат молодец. Біздің мынау сабаққа алып барған дәптерлер ғой. Енді жоқ, былай ашсайшы енді бұны. Аянат барып сабақ оқыған, иә, осы жерде, иә? Иә. Сен енді осы шкафтың ішінде ұйықтайсың ба? Осы жерде ұйықтайсың ба? Не әкеп беремін саған? Ештеңе керек емес па? А, печеньең бар ма? Аянаттың печеньесі бар. А, еще Елназардың печеньесі бар ма? Бізге Аянатқа тәтті заттар болмайды. Елназарға біреу береді. Өзіне біреу алады. Аят. Ва, күшті. Аянаттың слайм екен. Мынау да Аянаттың сумкасы. Аянаттың нәскилері. А, мынау. Мынау Аянаттың добы ма? Оба. Оба. Ұйықтайсың ба? Сен бүгін осы жерге ұйықтасайшы, қазір мен саған жастық берем. Жарай ма? Жастық берем, ұйықтайсың ба? Давай. А, достар, мен Аянатқа жастық әкелдім, иә? Сен жастығыңды ана жаққа қой да, әдемілеп. Жатасың ба осы жаққа? А, обуток шешіп тастайсың ба? Мешать етіп жатыр ма? Әке, шешіп таста оны. Иә. Жата ғой. Мә, күшті. Жастық күшті ма? Осы жаққа жатасың ба? Бүгін біз Аянат шкафтың ішінде болды. Біз бүгінгі видеоны аяқтаймыз осымен. Сау болыңдар. Пока.